сәлеметсіздер ма? Бұл жәндіктің аты қандала. Таныс болған шығарсыздар, біреулеріңіз танитын шығарсыздар, біреулеріңіз мүмкін танымайтын шығарсыздар. Кейбіреулер уже екі рет үш рет болып үйінде көрсе шаршайтындай болуы мүмкін. Білмейтіндер үшін ақпарат берейін деген едім. Қандала басында егек пайда болғанда бірден көрінбейді. Жұмыртқа қалдырып көбейгеннен кейін, сіз видеода көріп отқандай, осындай ақ жұмыртқалар қалдырады. Күніне бір қандала бір аптада 12 жұмыртқа ашып шығады. 12 жұмыртқа қалдырады, сол бір аптаның ішінде ашып шығады. Көрінбейтін себебі адамдардың жасырынған түрлері ғой, енді осы диванның астына матрасқа да емес, матрасты тексергенде матраста болған жоқ. Осы матрастың астындағы ағашта жұмыртқалапты. Ағашқа негізі көп жәндіктер құмар, көп өздеріңіз білесіздер. Бұл жәндікте сол ағаштың ішіне жұмыртқа қалдырған. Бұл диванды сақтап қалдық, дәріледік. Лақтырған жоқпыз ешқандай диванды. Негізі бірден лақтырып тастау керек емес. Егер лақтырып тастаған күнде де бәрібір дезинфекция жасау керек. Өйткені осындай көп болған жағдайда оны лақтырған күнде де түседі. Үйге түсіп жасырынып қалатындар бар. Сіз диванды қимылдап жатқанда олар үшін дабыл, тревога, олар жан жаққа тығыла бастайды. Қалатындары 70-80% диванмен кетеді әрине, бірақ қалған 10-20% үйде көбеюге жеткілікті. Сол үшін диванды лақтырған күнде де міндетті түрде дезинфекция жасалу керек. Бұлдай қалай көбейіп кетті білетін жарыстар, бұл үйде адамдар шаққанын сезбейді. Шақпайды деп айтайын десем, бәрінің ішінде қан толы, қанға толы. Сондықтан оны шақпауы мүмкін емес, өйткені олар адамның қанымен қоректенеді. Бұл төсек қандаласы ешкімді шақпайды, білмей қалған. Көбейіп стенаға шыққан кезде ғана көрген. Сол бізге хабарласып, дезинфекция жасалды. Екі рет жасалынды.